Армысыздар, эфирде жаңалықтар, студияда Рыскүл Айткарымқызы, сурдо аудармашы Жандос Әділов. Бүгінгінің басты жаңалықтарына тоқталсақ. Қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Әуезовтің туғанына 120 жыл. Заңғар жазушының мерейтойы республика деңгейінде өзі білім алған тарихи шаңырақты аталып өтуде. Биыл тұрақтандыру қоры өнімдерінің мөлшері 2000 тоннаға көбейді. Жалпы облысымыздағы Семей мен Өскемен қалаларына 7500 тонна көкөніс берілмек. Елімізде 1-ші қазаннан тұмауға қарсы егу жұмыстары басталды. Бүгінде Семей алғашқы 800 екпен алған. Осы және өзге де жаңалықтар жөнінде толығырақ. Елбасы Қызылорда облысына жұмыс сапарымен барды. Сапар барысында Байқоңыр ғарыш айлағын дамыту жобасымен танысты. Қазақстан мен Ресей арасында қабылданған ынтымақ тұжырымдамасын іске асыру барысымен және бәйтерек бірлескен жобасына қатысты атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Ресеймен жасалған келісім аясында кешенді дамытудың стратегиялық бағыттары айқындалды. Осы күндері арнайы құрылған үкіметаралық комиссия тиісті жұмысты үйлестіруде. Мемлекет басшысына Байқоңыр қаласын дамыту жоспары да көрсетілді. Қаланың болашағы зор, қажетті инфрақұрылым дамып келеді. Қала газбен қамтамасыз етіліп, тұрғын үй кешендері мен әлеуметтік нысандар салынады. Сондай-ақ жергілікті халықты жұмыспен қамту үшін бірлескен кәсіпорындар құру қажет деп атап өтті елбасы өз сөзінде. Нұрсұлтан Назарбаев бұдан кейін Қорқыт Ата мемориалды кешенін аралады. Бұл орынға күрделі жөндеу жүргізілген, аймақтың бай тарихын қамтитын музей ашылған. Қонақ үйде бар үлкен жолдың бойына орналасқан кешенде туристер үшін барлық жағдай жасалған. Хабарым жалғастырамыз. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласында ұлтымыздың ұлыларын ұлықтау, өмір жолын кейінгі ұрпаққа өнегету ұлттық сана қалыптастырудағы маңызды істердің ең бастысы деп атап көрсеткен болатын. Сондай ұлыларымыздың бірі Қазақстан ғылым академиясының академигі, қоғам қайраткері, ғалым, қазақ әдебиетінің классигі Мұхтар Омарханұлы Әуезов. Заңғар жазушының 120 жылдық мерейтойы биыл республика деңгейінде өзі білім алған тарихи қара шаңырақты аталып өтуде. Оған жазушының ұлы қоғам қайраткері Мұрат Әуезов, ғалымдар мен жазушылар қала әкімі Ермак Сәлімов пен зиялы қауым өкілдері қатысты. Мерейтойға арналған салтанатты жиын алдында олар Мұхтар Әуезов ескерткішіне гүл қойып, рухына тағзым етті. Сондай-ақ жазушы атындағы электронды ақпараттар залының ашылуы рәсіміне қатысты. Бұдан кейін жиналғандар қазақ әдебиеті классигі шығармаларының кейіпкерлері галереясы арқылы өтіп, оқу орнының мұражайымен танысты. Біз оқу орнымыздың Әуезов дей тұлғаға білім бесігі, шығармашылық ғылыми ізденіс талпыныстарының алғашқы баспалдағы болғандығын зор құрметпен мақтаныш етеміз. Мұхтар Әуезовтің мерейтойы уақыт өткен сайын ұлтымыздың рухын үстемелейтін, перзенттік парысында қастерлі ұғымның маңызын ұғындыра түсетін мерейлі мереке. Өрілге барсаңдар, анда сол Мұхтар Әуезовтің туған жері деген белгі, ол да үлкен ақыл. Мұхтар Әуезовтің туған жері, бұл енді бір қасиетті жер. Мен мысалы толғандым соны. Әкемнің дүние келген жері осы дегенде бір түрлі жүрегім сонда. Оқу алған, дәріс алған жерлер ол ерекше адам, саналы адамның санасында қалады мәңгі. Жақсы ұстаздар, өйткені шығыста бұл үлкен дәстүр, ұстаз шәкірт деген. Бұл енді құрмет. Биыл тұрақтандыру қоры өнімдерінің мөлшері 2000 тоннаға көбейді. Жалпы облысымыздағы Семей мен Өскемен қалаларына 7500 тонна көкөніс берілмек. Өнімдерді сату әдеттегідей қараша айында басталады. Ал әзірге арнайы құрылған комиссия тұрақтандыру қорындағы өнімдерді делдалсыз сату мәселесін пысықтауды жоспарлауда. Тұрақтандыру қоры бағаның негізсіз өсуіне жол бермеумен нарықтағы бағаны реттеу мақсатында Шығыс Қазақстан облысында 6 жыл бұрын құрылған. Алғашқы 4 жылда Ертіс әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы тұрақтандыру қорының операторы ретінде бірқатар шаруашылықты жұмылдырған болатын. Алайда олардың көбі өнімдерді толықтай сата алмай корпорацияға берешек болып қалған. Сол мерзім ішінде Приречная агрофирмасы өзін көрсете білген. Өткен жылдан бері әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация тек осы шаруашылықпен ғана жұмыс істейді. Биылғы жылдың түсіміне тоқталған агрофирма директоры өнім мөлшерінің күткеннен төмен екендігіне тоқталды. 17-ші жыл ауыл шаруашылығы үшін қолайсыз болды. Біріншіден ыстық, екіншіден көктем салқын, түн суық.
Бұл көкіністерге, оның ішінде картопқа өте қатты әсер етеді. Сол себепті өнім былтырғымен салыстырғанда біршама аз. Тағы бір мәселе. Биыл ауыл шаруашылығы министрлігі картоптан субсидияны алып тастады. Бұрын бізден басқа да айналамыздағы шағын шаруашылықтар айналысатын. Субсидияны алып тастаған соң олар салмайтын болды. Бұл да түсімге әсер етті. Биылғы жылдың түсіміне тоқталған агрофирма директоры өнім мөлшерінің күткеннен төмен екендігіне тоқталды. Дегенмен көкөніс тұрақтандыру қорын қамтамасыз етуге жеткілікті. Биыл агрофирмадан бұл мақсатқа былтырғыға қарағанда 2 тонна көбірек өнім сатып алынған. Осылайша Семей мен Өскемен қалаларының тұрғындары үшін тұрақтандыру қоры 7,5 мың тонна көкөніс алмақ. Сатылғанға дейін қазір агрофирманың көкөніс қоймасында сақталуда. Мұндағы ең көбі картоп. До конца октября предполагается созыв. Қазан айының соңына дейін комиссия шақырылып, олар өнім бағасы мен сату мерзімі туралы шешім қабылдайды. Біздің Өскеменде 59 және Семейде 62 сауда нүктеміз бар. Әкімшілік бұл кәсіпкерлік нысандарының қожайындары мен өнімнің сатып алғандағы бағасынан сауда үстемесі 10%-дан аспайтын жөнде меморандум бекітті. Тұрақтандыру қорының өнімдерін сату шамамен баға көтерілетін қараша айында басталады. Антон Крамаренконың айтуынша, картоп, сарымсақ, орым жапырақ, сәбіз бен қызылшаның бір келісі үшін Приречная агрофирмасына әлеуметтік кәсіпкерлік корпорация 49 теңге 99 тиыннан төлейді. Көлік пен өзге де шығындарды ескере отырып, тұтынушы үшін көкөністің бағасы 70-75 теңгеден аспайтын болады деп сендіруде агрофирмада. Өскеменде Ертіс әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясының 9 сауда нүктесі тұрақтандыру қорының бағасымен көкөніс сатады. Ал Семейде кәсіпкерлер үстеме ақы қосып саудалайды. Сондықтан қазір әлеуметтік санаттағы адамдарға ғана көкөніс сату жолдары қарастырылуда. Эльмира Жүсінбекқызы, Сәуле Байғалиева, Евгений Проскурин, Қайрат Қожахметов, Семей, жаңалықтар қызметі. Хабарым жалғастырамыз. Елімізде 1-ші қазаннан тұмауға қарсы егу жұмыстары басталды. Бүгінде Семей алғашқы 800 екпен алған. Алдымен 2 жасқа дейінгі балалар, жүкті әйелдер мен жиі ауыратын адамдар егіледі. Егу жұмыстары қалай жүруде және екпені кімдер тегін алатын жөнінде келесі бейне материалымызда. Тұмауға қарсы егу жұмыстары Қазақстанда 1-ші қазанда басталды. Семейге бөлінетін 1500-ға жуық екпенің қазір 800-і алынған. Денсаулық сақтау бөлімі өкілдерінің айтуынша, тұмауға байланысты эпидемиологиялық кезеңге дайындық жұмыстары толықтай жүргізілген. По вакцинации гриппу, по медицинским учетам. Тұмаудың алдын алуға байланысты медициналық мекемелер бойынша кешенді жедел жоспар жасалды. Ең бастысы адамдар денсаулығы туралы алдымен өздері ойлануы тиіс. Яғни алдын алу шараларын жүргізуі қажет. Күнделікті тағамданғанда сарымсақ, пияз пайдалануы керек. Тұмау пневмония бронхит түрінде асқынып, соңы ауыр зардаптарға соқтыруы мүмкін. Өткен жылдардың тәжірибесіне сүйенсек, бүгінде өңірімізде екпе алғысы келетіндердің саны көбейген. Егу жұмыстары басталмас бұрын тұрғындар арасында алдын алу шаралар белсенді түрде жүргізілген. Қазірде күніне 10-ға жуық адамға тегін екпе жасалады. В течение месяца мы проводили. Біз бір ай бойы алдын алу жұмыстарын жүргізіп, адамдарды екпе жасауға шақырдық. Екпе алғысы келетіндер көп. Қазір тұмауға қарсы егу жұмыстары басталды. Мұнда қан аздық сынды созылмалы аурулармен сырқаттанатын және жиі ауыратын 2 жасқа дейінгі балалар мен жүктіліктің 2-3 кезеңіндегі аяғы ауыр әйелдер тегін егіледі. Сондай ақ зейнеткерлер, жағдайы төмен отбасы мүшелері мен медицина қызметкерлері тегін егіледі. Қалған тұрғындар екпені ақылы түрде алуларына болады. Тұмауға қарсы егу шарасы кез келген ауруханада жүргізіледі. Жыл сайын миллиондаған адам тұмаумен сырқаттанады. Дәрігерлер екпе алған жағдайда оның жеңіл түрде өтетінін айтады. Арыскүл Мадвасова, Бақытгүл Қазиез, Қайрат Қожахметов, Ернұр Қалелов, Семей жаңалықтар қызметі. Биыл Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің 25 жылдығы аталып өтуде. Осыған орай қорғаныс министрі жөніндегі басқарма қалалық спартакиада ұйымдастырды. Оған жалпы саны 12 команда қатысуда. Олардың 7-і ерлер, 5-і қыздар командасы. Қатысушылар әскери қолданбалы спорттың бірнеше түрінен сынға түседі. Толығырақ тілші бейне материалында.
Еліміздің қарулы күштерінің 25 жылдығына орай, әкімшіліктің қолдауымен, қалалық қорғаныс істері жөндігі басқарманың бастамасымен, бил алғаш рет әскери қолданбалы спорт түрлерінен спартакияда өтуде. Онда әкімшілік шығыс өңірлік әскери қолбасшылығымен, қалалық қорғаныс істері жөндігі басқарма, қорғаныс министрлігінің әскери техникалық мектебі, қала колледждері мен мектептерінің алғашқы әскери дайындық пәнінің оқытушыларынан құралған командалар сынға түсуде. Масштаб мероприятия очень большой. Шара өте ауқымды. Көп команда жиналды. Мақсаты спортты дамытып, адамдарды соған бейімдеу. Мұнда волейболдың қыздар командасы да қатысады. Алдағы уақытта мұндай шараларды жыл сайын дәстүрге айналады деген ойдамын. Спартакиада спорттың футбол, волейбол, үстел теннисі, суда жүзу, пневматикалық винтовкадан оқ ату, автоматты шашып жинау сынды түрлерінен өтеді. Алғашқы жарыс футбол мен үстел теннисінен өтті. Жылу маусымы толықтай басталған соң, бассейндердің ашылуы мен суда жүзуден сайыстар жалауын көтермек. Мұндай шаралар патриоттық рух беріп, жігерлендіреді, дейді қатысушылар. Қазіргі заманда салауатты өмір салтын қолдайтын ұрпағы үшін өте маңызды шара деп ойлаймыз. Қазақстандық патриотизмді дамыту жолында бұндай спорттық мерекелерге қатысу әрбір адамның бойына ұлттық рух пен жақсы намысшылдықты сыйлайды деп ойлаймын. Спартакиада аясындағы жарыстар жылдың соңына дейін жалғасады. Қорытындысы спорттың барлық түрлерінен сайыстар аяқталған соң жарияланатын болады. Жеңімпаз командалар кубоктармен және мақтау қағаздарымен марапатталады. Эльмира Жүсінбекқызы, Бақытгүл Қазез, Ернұр Халилов, Семей, жаңалықтар қызметі. Бүгінге осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.